Құдайдың нығметіне тәубе едім. Астананың төріне келген кезде қызыл тілім барыңды сал бередім. Батыстың даласынан келіп тұрмын, найзасына байлаған ар бедерін. Батыс болып сөйлесем мен сырыммын, ел үшін ер тоздырған ер сырыммын, жүзген сөз мұхитында нәңгемемін. Қамараден қуанай қазіреттер жалаудай желбіреткен сәлделерін ақбақайдан аспанға ұшырадың мұхиттың ән емес пе ән дегенін. Шіреніп мен едім деп сөйлесем, Марғасқа Махамбетке дәл келемін. Шалқайып мен қазақпын деп сөйлесем, жұбандай рухыңа қан беремін. Ассалаумағалейкум Астана жұрт. Байтақ жатқан батыстың даласынан, ақжал толқын жайықтың жағасынан, өлеңті шідертінің арасынан, Алашорда жымпиты қаласынан бәріңізге сәлемді ал беремін. Қаралған сарыарқаның қақ төсіне батыстан сырым атқан ақ жебемін. Қаралған сарыарқаның қақ төсіне батыстан сырым атқан ақ жебемін. Қар өткелдің тұсына келген кезде тарихтың сөйлетейін әр дерегін. Әлдеуіндей батырлар жүрген кезде жер астына тығылған жау дегенін. Тәукенің бас сардары Ақшағадыр, Алладан аямаған әл көмегін. Бұл жерден Бөгенбайдың сүйек өткен Түркістанға жерленген жау берерін. Дамсаның бойын жайлап Абылай хан жанына тапқан екен дәл керегін. Кеш көкжал Кенесарының кім білмейді, қазақ үшін қан жұтып қам жегенін. 300 төбесіне көтерді ғой, елдігімнің сенде бір дәурен едің. Азаттықтың жолында шахид болған кешегі Кенесары әулиелерім. 300 сарбаз көмілді Ақмолаға, осы жерде табысқан ар мен өлім. Сарыарқаға қазақ салды астанасын, бостандықтың білдіріп бар беделін, күмбезіне күн нұрын жалаттырып, көк аспанға ұшырып сәулелерін. Астананың астында тарих жатыр, сол тарихтан рухпенен зар көремін. Бұл жерден азаттықтың күймес өткен, дөңгелек қылып басын хан кененің. Сарыарқа төсінде ел далаң гүл ғой, сенен биік тек қана анау күн ғой. Далаңда дамылдамай соғып тұрған самал жел емес әсте самал жыр ғой. Сақилардан сақина алып қалған Төлеш ағам Аллаға адал қыл ғой. Ассалаумағалейкум алтын ағам, мен үшін Ұлытау мен бағам бірдей. Бойында бекзаттық пен салтанат бар, себебі Құнанбайдай бабаңдыр ғой. Ақындығың жайылды алталашқа, жырымызда жүйріктей жарап жүр ғой. Мылтық алып арқадан аңғағасың, жаның саят сауықты қалап жүр ғой. Аңшеді ақын ағам тілегенде сонардың сәтті күнін санап жүр ғой. Жүке, саған айтар арызым бар, қадалғанда сен маған қадалдың ғой. Тілегенмен 2 рет айтыстырдың, алдыңда жан берісіп жан алдың ғой. Төлегенмен 2-ші рет салып тұрсың, бүгінде қабілетімді қарармын ғой. Артыма 2 аңшыңды салып қойдың, алдым атым әйтеуір аманмын ғой. Аңшыңды неге менен айырмайсың, жүке, мен аң емеспін, адаммын ғой. Төкен төрімізге алмалда сұр, жан едің шатақ іздеп шамдан басқыр. Бүгін тағы шығарды аңшы менен, жүгеннің әдеті ғой таңғалмас бұл. Жүген мені көледау арларындай, арлан деген айлаға алданбас құр. Көзіне Ленинтіге қарамаған, қасқырлық жаһаншадан қалған дәстүр. Ал ендеше төке кеттік біз жүрейік, саятыңды сәтімен ал жалғастыр. Көрейік сен мықты ма, мен мықты ма, арбаспай айтыста да сән болмас бұл. Аңшы әлі келгенін алған менен, көргенін алады ғой арлан қасқыр.
бақ тоқтамас деп Жүкеңе арыз айтып азынайсың, бұлар менің жанымды сақтамас деп Қорықпа, қолдан келсе көтеремін, жігіттің біреу едім сақтамас кеп Жүкең сені жұптаса тілегенге ойладау арыңызды таптамас деп Жүкең сені жұптаса бүгін маған ойлады бауыржанды таптамас деп ит қадірін білетін аңшылар ғой иттерісін басына таптамас деп Жүректің біреу едім жарап келген Астана аспаныңда қанат керген Ассалаумағалейкум арда қазақ Үмітпен ұрпағына қарап келген Тағына Тәуке ханның мұрагер боп Бағына бостандықты балап келген Ақ бөкенге ұқсайды менің ұлтым Қос ғасыр қос балтыры қанап келген Кешегі кер заманда көк бөрідей Рухымды көк төбеттер талап келген Айырып алаш дейтін арыстардан Тарыдай жер бетіне тарап келген Жоғалып бара жатып жолға түстім Арландай өз жарасын жалап келген Ал бүгін егеменді елге айналдым Ел ордамды көтеріп авап белден Есілдің екі жағы елге толды Сақтардай сардалада садақ керген Тәуелсіздік тұғырлы болсын едім Қазығын қаһармандар қадап берген Қалғалай жайықтағы арлан қасқыр Өзіне сондай атақ алған қасқыр Аңшыларға алдырмай келемін деп Аман сау апанында қалған қасқыр Көп жортқан бөрі жолын алдырады Қақпан қауып қап жүрме жолдан қасқыр Қан сонарда қанжыға майлау деген Баяғы бабамыздан қалған дәстүр Аттың терін ақтайтын арлан болсаң Көреген қызығыңды қорған қасқырға Арқаның тілеген мен төлегені Атақты аңшы дедің өнегені Сол аңшының алдында қызық болдау Өзін арлан қасқырға теңегені Тілеген аңшыңыздан құтылдым деп Төгілді кеудесінен көп өлеңі Ол ағам сен әдейі қоя берді Аңаулабы ол кісінің бөлек еді Неге соғып алмадың дегенімде өлі жүні түспепті деген еді Сол есіліп түсіп кетті еңсем менің Қар жаумай қарашада кемсең дедім Бөрі сырғақ басталмай тұрған кезде Бөрі сымақ әлгіні көрсем дедім Құтылғанға құтырған қасқыр құсап Қылшық жүні қисайған сол сен менің Ол менің астарлаған сөзімді ұқсын Сөзімнен сәуле төккен сезімді ұқсын Қарға ұнатпай қасқырды соқпайтұғын Аңшыда болатұғын төзімді ұқсын Жалы бар қасқыр көрген жігіт едім Шашы бар қасқыр көрсем көзім шықсын Көреген қамшыларға көріп беріп
Атыма астымдағы ерік беріп, қар бетінен қарайын ізіңденді, жарғақ құлақ тазыма желік беріп. Жазыққа шығарып ап қуалайын, жемтік жеген жеріңді көріп келіп. Қалалайтын жер таппай қалып жүрме, төбеңе ат ойнасам төніп келіп. Құлайыр соққан бір шет қасқыр ұсап, жүкеге тығыларсың өліп келіп. Өйткені саған дейін көрмін деп, өскенде кетіп еді көріп болып айын. Қауқарыңыз жетті тек шашымызға, талай бөрікке айналды деп керіліп отырсыз ғой қасымызда. Сөзіңнен ұсталғаның жөн болмады, жастарға дәл осындай жасыңызда. Бөрік болып кетсем де қор болмаймын, шыққаным сол емес пе басыңызға. Аңшы болып арланды арбадыңыз, арбаудан бірақ әлі бармадыңыз. Шашы бар қасқыр көрген жоқпын дейсіз, аңшыға бүрдірдеген талғамыңыз. Шашым деген жалым ғой жалтыраған, жайықтың күдіре жал арланымыз. Шашы бар деп таң қалдың, бұрын соңды тақырбас қасқырмені алғаныңыз. Солдық болды. Жеткенде желтоқсанның аққарына, қандыған қасқыр келді қапталыма. Бөрік болып басыңа шығам дейді, таң қалдым тауып айтқан тақпағыңа. Бағана алдырмайтын арланмын деп, мас болып отыр ең ғой мақтауыңа. Енді келіп өлсем де өкінбеймін деп, өзіңге түсіп отсың қақпағым қалмай. Сарыарқа саятшылар мекен екен, санамды сардалаға жетелеген. Тақырбас қасқыр алып көрдің бе деп, ағаңа айтқан сөзің өтем екен. Шашым менің жалым деп өсіп отқан бөріміздің тұқымы бөтен екен. Жал деген жонарқада болушы еді, мынаның көк жал болу нетен екен. Айтайын қандай қасқыр екеніңді, ақылыңен тосыған жетем екен. Дода шашыңмен мына түрін, қарағым қасқырдан да бетер екен. Мұқағали дейді бұл бутиктегі, сол қасқырдарға тұрса бетер екен. Құлбала сөзім қалай мәнерлемек, мәнерлеп маған нені дәлелдемек. Аңшылықты тастай сабаған енді басқа бір тақырыпқа тереңдемек. Соқа басы сопиған саған енді ойлану керек шығар сәл ертерек. 30-ға келгеніңше бойлап жүрсің, аяулы анашыңа әлер келер. Аузыңнан ана сүті кетпей жүрсе, саған арлан болуға әлер терек. Өртесін табалмаса бөрігесін, серігін табалмаса серігесін. Анаңды қуанталмай жүргеніңде, ағаңды жеңемін деп желігесін. От басқан түйе құсап ойнақтайсың, отбасы жайдендеше не білесің. Жалпақ жұрттан жаныңды табалмасаң, несіне керек еді керілесің айет. Жазғандай қасиетті Құранымыз өзіміз
сияқтының сыңарыңыз. Алла қосса үйленіп үй боларыңыз, серілікке қанғанда құмарыңыз. Нұрпағади туралы әңгіме айтып, өлеңді өтіріктеп құрадыңыз. Кеңестің мультфильмін айтпа бізге, біздер тәуелсіздіктің ұланымыз. Төлеш аға тоқтаңыз осы жерден, өлеңнің қарарбасын туарыңыз. Мылтық көрген аңшы деп ойлап жүрсек, мөлтек көрген аңшы ғой мынауымыз. Арманда көзің аңшы етуді, арқандағы қыласың арш етіңді. Қару емес ұсташы қар өлеңді, сөзсіздің сойыңызға сән секілді. Ақ кілемдей көңілмен аға сені, көтергім келіп еді хан секілді. Ағамды жеңемін деп желікпе деп, төлеген маған келіп ал секілді. Сені жеңу біздерге оңай болмас, жеңемін деп ақындар қан шөгінді. Әр айтыстың аласын, бас жүлдесін, баспайге саған ғана тән секілді. Осы жерден негізі кілтипан бар, халыққа шығарайын сәл шетінде. Бас жүлде алуына төлегеннің есімінің қатысы бар секілді. Қарай көр бұл баланың таласуын, мылтығы жоқ аңшы деп жанасуын. Жақсы айтып болды, Итше өтіп құс солған адам едім, табиғаттың тапқандай жарасымын. Мылтық ұстап жүргеннен сақта құдай, тыныштық сүйген елдің баласымын. Домбыра ұстап жүргенге не жетеді, арқалап аманатын алашымның. Бауыржандай бауырымға не айтайын, бас жүлдесін санаған ағасының. Бәйгі алсам оның несін сөз қыласың, сөзімнің елге берген барасылың. Саңылақтар тудырған сарыарқада, қап кеткен құлагердің тағасымын. Қарғасқа маңғаз мінез мақпал ұлттың, қадірін тарихтағы сақтаныптым. Есіміңде кілтипан бар екен деп, сөйлейді сыртымыздан сақтанып кім. Сен қанша мұқатсаң да төлегенді, мен сонша сол есімге мақтаныппын. Қыз жібектің болғанда төлегені, ғашықтар ғасырында сақталыппын. Отан үшін от кешкен 41-де, білмесем мен төлеген тоқтарыппын. Төлеген ай бергені болғанымда бір тойым болады деп шаттаныппын. Төлеген 12 боп туылғанда Қаратаудың күйлерін ақтарыппын. Төлеген жаманып боп келгенімде айтыстың ауылына аттаныппын. Ғасырдың дертін айтып ғаламдағы, жұртымның жүрегінде жатталыппын. Атандардың артына ерген ұлмын, даңқына дақты сүрмей мәт халықтың айы. Арқаның төгілгенде жауындары, батыстың басылмай ма дауылдары. Сол батыстан кеп тұрған Бауыржанның біреді Бекежан мен ауылдары. Қорамсатқа қол салып тұрмаса да, жебені ұмытқам жоқ жауырлары. Қыз таласы арада болмаса да, сөз таласы айтыстың ауырлары. Айтсын деп ағайында қарап отыр, сабын көріп болғанша сауырлары. Төлегенге тиіспей жүр алмайтын, бар болсын Бекежанның бауырлары.
сұралатын. Eğiledin jerimde sınıp ketip сәтте сорлап қалмайын сыналатын. Арқадағы тілеген өмір жандар жырменен тауып алған жұрағатын. Сол ағамның біреуі төлеген ғой, інісі атқа мінсе қуанатын. Қазақта өлеңші көп арасында төлеген дала табан бірақ ақын. Осыменен аман бол алтын ағам, желдіріп парасаттың пырағатын. Ұрпағың аман болсын артымдағы, жаманның жақсадағын шығаратын. Жайлауында жаюлы мыңғырған мал, бақ қонса елге дәулет құралатын. Ей, арқаға жылқыларың симай кетіп, күнге жеп жайыққа кеп суаратын. Азаттықтың ақтаңы шашқандар-ай, елдік жырын айтайып бос сарнамай. Тәуелсіздіктің әр күнін тойлау керек, мейрам емес деп расталғамай. 11-ші желтоқсан ерекше күн, айтарымда айтайын астарламай. 1917 Орынборда съез өткен жаңалық жоспарға бай. Алаш автономиясы жарияланды, арыстар ерлік қылды асқан қалай. Бүгін сол Алашорда құрылған күн, қайтемін асқақтамай, аспандамай. 1986 желтоқсанда ерлікті қайталады жастар қалай. Қаны мен қазақпын деп қарға жазған, қайранда қарабауыр қасқалдағай. Желтоқсанда егеменді ел атандық, енді қазақ ешкімнен жасқанбағай. Жаңаөзеннің қырғыны еске түссе, жанарынан тұрмайды жаспарламай. Тәуелсіздік тәңірдің берген тәжі, тәңіміз жерге қарай тасталмағай. Ей, қасіретті желтоқсан қасиетті, қазақтың мықтылығы расталған ай. Ей, әлем үшін жылдың соңы болғанменен, алаш үшін азаттық басталған ай. Ей, болғанмен өмір қызық базарыстан, түбі бір барар жерің мазарыстан. Сыртқы жағы жалтырап тұрғанменен, самаурын іш жағынан азатыстан. Қазақта іштен азып бара жатыр, соны ойласам кеудемді азарсқан. Рухым менен тілімді қорғаймын деп, бабалар көп ерлікпен қазақ ұшқан. Туған жер, туған тілді менсінбейміз, алмақпыз түріктен үй сөз ұрыстан. Тілің, дінің шетелге керек емес, қазақ өз бақытыңды ғажап ұстан. Ей, Қазақстан, қазақтарға Қазақстан, шетелге Мұнайстан, Казақстан. Төке, кезек алсаң көрік болар. Болсын бір, Алла біздің жорыққа жары. Байқаймын қараңғыда түскен екен, жол қараңғы үйге жол тауып барар. 11-ші желтоқсан жайында айттым, ол күн жайлы бердім ғой толық хабар. Ей, айтысты аяқтайық, айтпесе 12-ші желтоқсан болып қалар. Бауыржан айналайын арлан текті, арғатаңа үстінде болған текті. Айтысымыз арналса азаттыққа, тақымнан босатайын тарлан көкті. Тарихыма қарасам кешек өткен, тәңір бізді табанды талқанды етті. Ежелден ел бірлігін сақтап келген, жылқы мінез жұрт едік қамбар текті. Әйтпесе тұтастығын сақтай алмай, талай ұлттың тағдыры қолдан кетті. Отан түгіл жер таппай от жағатын, жер бетіне жоңғар кетті. Қазақты қалай сақтап қаламызды, бейтеңселіп толғанып қандар өтті. Ескі жолын қалдырып есім ханмен,
Қасқа жолды қасымдай заңғарып өтті. Ұлт бірлігін ойлаған тәуке ханнан жеті жарғы дейтұғын заңдары жетті. Аю мен Айдаһардың арасында алаңдап Абылайдай арлан өтті. Билік пен Бұхараның арасына билік айтып Бұхардай шалдар кетті. Азаттық деп алысып Кенесары Ақнайзаға сүйеніп арман өтті. 30-шы жылдардың нәуетінен жапа шегіп жазықсыз жандар кетті. Алаштың арыстары атылғанда адасып арнасынан арбам кетті. Желтоқсанда жастардың жалынынан көлденең тұрған Колбин жолдан кетті. Солардың қандарының өтеуіндей 91-де тәуелсіз таңдар жетті. Ел басына ұстатып ел тізгінін, ел болып қолдап едік алған бетті. Нұраған салып берген нұрлы жолмен Алатаудан арқаға арнан жетті. Ел ордамыз есілден бой көтеріп, ақ ордамыз таңғалды барған көкті. Ту түбінен табылып түгел қазақ, 30 дейтін белеске ордам жетті. Бар әлем мойындаған елге айналдық, төбеміз кеспесе де заңғар көктауға елді. Басталса елдің көші есілімнен, азаттық айналайын есіміңнен. Тәуелсіздік жолына құрбан қылып, қан шұрпақты бермедім бесігімнен. Азапты аз көрмеген қазағымды айыра көрмеш Алла несібіңнен. Ұлы жолға шығарда ұлтымызды сақтай көр кесапат пен кесіріңнен. Bir тудың астына кеп біріп қазақ, ел болдың егеменді есі кірген. Алты бақан бес білеу болып жүрсең, азаттық аттап шығар есігіңнен. Бостандықтан айрылсаң басыңдағы, болашақ қарамайды ол кешіріммен айтыста ел досымен тамам болсын, шаттықтың әуеніне далам толсын. Арланмын деп отырған аңғалының, қасқырдың қайсарлығы саған болсын. Ботам деп иіскейтін маңдайыңнан қартайғанша қасыңда анаң болсын. Алатаудай аяулы менің ұлтым, Алатайдай бүліктен аман болсын. Тақ үстінде отырған азаматтар тағдырына ұлтымның алаң болсын. Азаттығы алаштың мәңгі жасап, бабасын бағалайтын балаң болсын. Той үстінде боз торғай жұмыртқалап, той үстінде жүретін заман болсын. Şunu açtım, görmüşüm oldu. Özgür söz yoluna vermekte. Ölümün zamanı, azar. Kırılay on, ölümün yanan cüz bayalı. Bağırcan Şermelin ola. Kırıl on, cüz bayalı.